Назым шығып жатыр. 1,5 жыл ограничение свободы, 5 жыл әлеуметтік желіге, интернетке шығуға болмайды. Қазақтың қыздары басын имейді. Аман болсын бәрі. Халқыма рахмет айтамын, осылай қолдап келіп жатқанда. Екіншіден, адвокатының біліктілігіне, мықтылығына, мен үшін көзінің жасы шығып уайымдап жүрген адвокатыма рахмет айтамын. Ең үздік. Жалғас, бері қарап жүрсін, Жалғас. Рахмет. Міне, адвокат болғаннан кейін осындай болды. Дұрыс. Міне, оян қазақ шықты, оянып шықты. Бүгін Назымды алып кетсе, рок-н-ролл көрсетейін деп тұрған. Мына Хатап та келді әкең. Міне, балдардың бәрі жүр осында. Міне, генерал Ахиллес жүр, супер найман. Бүкіл сол несі. Бәрі жиналып қалды, бір 56 адам болды бүгін. Сіздің орныңызға енді осы аға әпкелер жасайды. Иә? Жалғас, енді түртудің керегі жоқ шығар. Тоқтатып. Апелляцияға да бермей ақ қой. Осымен өз шешеден. Иә. Енді алып кеткенде, алып кеткенде, Назым, біз алып кеткенде, мына оян қазақ бәріміз мына жерде бір кімнің ашулайын деп тұрады, білесің ба, біз дайындалып тұрғанымызды. Шүкір Аллаға. Жалғас апайға рахмет. Иә, осы кісінің еңбегі қанша. Міне, Жалғас деген мына біздің адвокат, саяси адвокат. Әйгерім Тілеужанның сотын көріп, көңіл күйіміз Штрафтар страшный, миллиард, миллиард штраф еще. Бүгін не болды екен, Әйгерім? 2 миллиард па штраф. Ал халық, осындай жағдай. Назым, мына Қызылорданың қызы екен, сіз, енді ғана біліп жатырмын. Неше жыл танимын.